Сәлеметсіздер ме, құрметті 8 сынып білім алушылары. Бұл видеода біз сіздермен геометрия пәні бойынша 290 жиынтық бағалау тапсырмаларына шолу жасайтын боламыз. Әр тапсырмаға жеке-жеке шығарылу жолына толық тоқталатын боламыз. Видеоны соңына дейін мұқият қараңыздар. Ал бастайық. Бірінші есеп. Суретті пайдаланып дұрыс теңдіктерді жазыңыз дейді. Бұл жерде теңдіктер деп тұрса, демек бізде тест нұсқасында бір емес екі дұрыс жауап болуы мүмкін. Бұл жерде нұсқаларына қарайтын болсақ, синус Б, синус А, косинус А деген сияқты нұсқалар бар екен. Демек біз нұсқалардан шатаспау үшін нағыз дұрыс нұсқаларын өзімізге жазып алайық. Демек бұл жерде синус және косинустың анықтамаларын есімізге түсіретін болсақ, бірінші синус А сүйері бұрышын қарастыратын болсақ, қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы демек 15-тің 17-ге қатынасы екен. Ал енді синус Б сүйері бұрышын қарастыратын болсақ, қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы демек 8-дің 17-ге қатынасы. Ал енді косинус А десе, іргелес жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы демек 8-дің 17-ге қатынасы тағы да. Ал енді осы 3 дұрыс деген нұсқамыздың қайсылары тестте келген екен қарайық. Синус 15-тің 17-ге қатынасы деген Б нұсқасы дұрыс жауап, және косинус А 8-дің 17-ге қатынасы деген дұрыс жауап екеуі екен. Бірінші есеп осымен аяқталды. Екінші есеп. Тікбұрышты үшбұрыштың екі қабырғасы берілген, үшінші қабырғасын табыңыз. Соңғы сөйлемге мұқият қараңыздар. Барлық мүмкін жағдайларды қарастырыңыздар дейді. Жалпы бұл жерде тек қана екі жағдай болуы мүмкін. Бірінші жағдай, егер екі берілген қабырғаны біз егер катет деп алатын болсақ, тікбұрышты үшбұрыштың катеттері беріліп тұр екен деп ойлап, ол кезде біз гипотенузаны табуымыз керек болады. Бір катеті 7-ге, екіншісі 9-ға. Ал енді екінші жағдай, біз беріліп тұрған ұзын қабырғаны гипотенуза деп қабылдап, қандай да бір катет А немесе Б беріліп тұр, ол 7-ге тең деп алатын болсақ, екінші бір катетін табуымыз керек болады. Осы екі жағдайды да біз Пифагор теоремасы бойынша үшінші бір қабырғасын табатын боламыз. Пифагор теоремасын естеріңізге түсіріңіздер, катеттерінің квадраттарының қосындысы гипотенузаның квадратына тең. Ал енді біріншісінде гипотенузаны есептейік. Ол екі катеттің квадраттарының қосындысы, демек 7 мен 9-ның квадраттарының қосындысы 49 пен 81-дің қосындысына тең. Бұл бізде 130-ға тең, демек С деген түбірасты 130-ға тең екен. Ал екінші жағдайда катет табуымыз керек, демек гипотенузаның квадратынан екінші бір катеттің квадратын азайтамыз. Тең 9-дің квадратынан 7-ның квадратын азайтамыз. Демек 81-ден 49 азайтуымыз керек. Ол бізде тең болады 32-ге. Б тең түбірасты 32-ге. Немесе оны мүмкіндігінше түбірден шығаратын болсақ, ол бізде 16 көбейту 2 деп көбейткішіктейтін болсақ, 4 түбірасты 2-ні береді. Сонымен екінші есеп барлық жағдайдан қарастырдық, аяқталды. Ал енді үшінші есепке тоқталатын болсақ, мынау бізде екінші есеп. Тікбұрышты үшбұрыштың косинусы беріліп тұр, асы тангенсін табыңыз дейді. Үшінші есеп. Бұл жерде негізгі тригонометрия тепе-теңдіктер жаттадық, сол кезде тангенс пен косинусқа қатысты тригонометриялық тепе-теңдіктің формуласын есімізге түсіреміз. Ол деген осы түрдегі тепе-теңдік еді. Ал енді есептейік. Косинусымыз бар, тангенс табуымыз керек. Бірді формуладан формула шығарып, тангенс квадрат А тең болады 1 бөлінген косинус квадрат А азайтылған 1 деп түрлендіріп алайық. Енді есептей берсек болады. Тангенс квадрат А тең болады екен 1 бөлінген, біздің жағдайда косинустың мәні 3-тің түбірасты 10-ға қатынасы, оның квадраты азайтылған 1. Демек 1 бөлінген 9-ның 10-ға қатынасы бөлінген азайтылған 1 есептейік. Демек бұл жерде бізде тангенс А түбірден шығаратын болсақ, плюс-минус 3-тен 1-ге тең. Енді бұл жерде бізде тікбұрышты үшбұрыш деп тұрса, тікбұрышты үшбұрышта тек қана қабырғалары
теріс ұзындықпен өлшей алмаймыз. Тек қана 3/1 деген нұсқа қабылданады. Асын аяқтадық. Енді үшіншінің бұл жағдай. Тангенс мәнін пайдаланып альфа бұрышын салыңыз дейді. Демек біз тікбұрышты үшбұрыш саламыз. Бұрышты үшбұрышта міндетті түрде с мен тікбұрышын белгілеңіздер. Бұл жерде тангенстің анықтамасын естеріңізге түсіріңіздер. А бұрышы, А сүйір бұрышын қарастыратын болсақ, қарсы жатқан катеттің іргелес жатқан катетке қатынасы еді. Демек катеттері 1 және 3 болады, және мына жерде А бұрышын белгілеп қойыңыздар, немесе альфа сызба дайын. Демек біз 3-ші есепті аяқтадық. Ары қарай келесі 4-ші есеп. Берілген тікбұрышты үшбұрыштың тікбұрышынан гипотенузаға жүргізілген биіктік оны 3 см және 12 см кесіндігі бөледі. Берілген үшбұрыштың қабырғаларын табыңыз. 4-ші есеп үшін бірінші кезекте сызба сызамыз. Есеп шартына сәйкес келетіндей етіп сызба сызылды деген сөз есебіміз 50%-ға шығарылды деген сөз. Тікбұрышты үшбұрыш тікбұрышын жоғары жақтан алайық. Демек, мынау тікбұрыш. Және сол тікбұрышынан түскен биіктік оны аралық 3-ке тең. Келесі 12-ге тең болатындай кесінділерге бөлді. Енді қабырғаларын табыңыз. Демек, бізде табуымыз керек болған асы қабырғасын және СБ қабырғаларын табуымыз керек екен. Енді алдымен біз мына жердегі биіктікті тауып алайық. Тікбұрышты үшбұрыштың тікбұрышынан түскен биіктіктің қасиетін еске түсіреміз. Ол бізде осы бөлген кесінділердің көбейтіндісін түбірден шығарған кездегі мәнге тең еді. Демек, бұл жерде бізде түбірден 12-ні көбейткішке тіктеп жіберетін болсақ, жалпы биіктік 6-ға тең екен. Енді біз А қабырғасы мен Б қабырғаларын табуымыз керек. Бұл жерде бірінші кезекте биіктікті мысалы СД деп белгілейтін болсақ, бірінші СДБ үшбұрышын қарастырайық. Үшбұрыш СДБ үшбұрышын қарастыратын болсақ, қарасаңыздар, бұл да бір тікбұрышты үшбұрыш. Екі катеті беріліп тұр, гипотенузасын табуымыз керек. Гипотенуза бұл жерде А болып тұр. Демек, 12 және 6-ның квадраттарының қосындысы болады. Тең 36-ға 144-ті қосатын болсақ, бұл жерде бізде жауап 180-ге тең болады. Оны түбірден шығаратын болсақ, 6 түбірасты 5. Енді келесі екінші үшбұрыш. Мына үшбұрышты қарастырамыз, яғни АДС. АДС үшбұрышы, бұл жерде тікбұрышты үшбұрыш. Екі катеті беріліп тұр. Гипотенузаны табуымыз керек. Гипотенуза бұл жерде бізде Б болып тұр. Алты және 3 деген катеттерінің квадраттарының қосындысы. Демек, 36 мен 9-ның қосындысы бұл бізде түбірасты 45-ге тең. Сонда жауап 3 түбірасты 5 болады. Толық жауапты жазатын болсақ, бізде қабырғалары А, С тең болды бізде. Б-ға бұл бізде бұл жерде 3 түбірасты 5-ге тең. Ал СБ 6 түбірасты 5-ге тең. Сонымен есеп аяқталды. 5-ші есеп. АБСД ромбысының қабырғасы 8 см, ал үлкен диагоналы 8 түбірасты 3 см-ге тең. Ромб бұрыштарын табыңыз дейді. Алдымен есеп шартына сәйкес сызбасын сызамыз. Ромбтың естеріңізге түсіріңіздер, міндетті түрде барлық қабырғалар бір-біріне тең болу керек. Сіздер бақылау парағына сызған кезде дұрыстап сызасыздар. Қабырғалары беріліп тұр, 8-ге тең екен.
ромбтың білесіздер 2 диагоналы бар. Бізге беріліп тұрғаны ұзын диагоналы, диагоналдары O нүктесінде қиылысады және тең 2-ге бөлінеді. Демек, мына аралық 4,3-ке тең, мына аралық 4,3-ке тең. Қосындысы 8,3 үшген диагоналын береді. Ромбтың қабырғаларын белгілеп алайық. Демек, есеп шартына сай сызба дайын бізде. Енді шығарылуына келетін болсақ, бұл жерде бізден сұрап тұрғаны бұрыш А тең негізі бұрыш С-ға, оның мәнін сұрап тұр, және бұрыш Б тең бұрыш Д-ға, оның да мәнін сұрап тұр. Енді бұл жерде алдымен біз мына А, О, Б үшбұрышын қарастыратын болсақ, бұл жерде диагоналдар қиылысу нүктесінде тең 2-ге бөлінеді және 90 градус жасайды. Яғни А, О, Б үшбұрышы демек тікбұрышты үшбұрыш. Сол бойынша бізде беріліп тұрған гипотенузасы және бір катеті. Мысалы, мен А сүйір бұрышын қарастыратын болса, синус А-ны таба аламын. Неге? Өйткені менде қарсы жатқан катет және гипотенуза бар. Демек, бұл жерде жауап тібұрыс 3 бөлінген 2. Тібұрыс 3 бөлінген 2 мәні синустың мәндерін жаттағансыздар, естеріңізге түсіріңіздер. А неше градусқа тең болады? А бұрышы. Иә, бізде бұл 60 градусқа тең. Енді А бұрышы 60 градусқа тең, бұл біз қарастырып жатқан үшбұрыштағы. Ал жалпы ромбта оны 2 еселейміз, е? Демек, оны біз Б, А, Д бұрышы деп қарастыратын болсақ, ромбтың жалпы толық сол бұрышты қарастыратын болсақ, осы 60 градусты 2 еселейміз. Өйткені диагонал бізде биссектриса болып, бұрышты қақ бөліп өткен. Демек, ромбтың бір бұрышын таптық, А бұрышын 120 градусқа тең екен. Ал жалпы бұрыштары қосындысы ромбтың олар 180 градусқа тең. Сол бойынша мен бұрыш А, Б, С-ны тауып алуыма болады. Яғни мен іздеп жатқан бұрыш мынау толық ромбтың Б бұрышы. Ол бізде 180 градустан азайтамыз 120 градуста. Демек, ол 60 градусқа тең екен. Есеп шартында сұрап тұрған бұрыштар толық табылды. Жауап ретінде жазамыз. Жауап ретінде мына жерде берілген жазсаңыздар болады. Немесе біз А бұрышын тең деп алдық С бұрышына, және оны біз 120 градус деп есептеп таптық. Б бұрышын Д бұрышымен өзара тең деп алып, оны есептеген кезімізде 60 градусқа тең болды. Сонымен жауаптары шықты. Толық есептерге шолу жасап біттік. Жалпы 5 есеп. Шығарылу жолын түсініксіз жерлері болатын болса, комментарийге сұрақтарыңызды қойып, видеоны мұқият тағы бір қайталап көріп, бақылаудан өз ойыңыздағы бағаларыңызды алуға тілектеспін.